Кел жастар оқылық. Нұротандықтар мен жасотандықтар бірлесе осындай атаумен арная шара айымдастырмақ. Акциясында әлемдік ең үздік деген 100-ден аса кітап іріктеліп алынып, мемлекеттік тілге аударылмақ. Өткірде өзекті бұл мәселені елбасы биылғы жолдауында бас айтқан болатын. Сондықтан Нұротан халықтық демократиялық партиясы мен жасотан жастар қанаты осы мәселені қолға алып отыр. Бұл туралы бүгін Астанадағы ұлттық академиялық кітапханада өткен жиында айтылды. Мақсат жастардың кітап оқуға деген құштарлығын ояту. Кітап оқу адам бойында қиялды, білімге құмарлықты, ой өрісті дамытып, сауаттылықты аша түседі. Кітап ол киелі қазына, біздің тарихымыздың айнасы, дәстүрімізді дәріптеп және тарихымызды көрсететін мүмкіндік. Сондықтан да біз бүгіннен бастап Кел жастар оқылық атты республикалық кампанияны бастап жатырмыз. Бұның аясында біз елбасының тапсырмасына сәйкес Қазақстан елу стратегиясындағы 100 өзге тілдегі кітаптарды таңдап, жастардың арасында әлеуметтік сауалнамалар жүргізіп, бұны мектеп оқушылары арасында, университет студенттері арасында сауалнама жүргіземіз.